Assalamu alaikum ağayın, kes şarık köz arıqtı körülmen. Eferde ülkenin muzikalık mırasını dərbetuden murat tutatın dəvür dağısı bağdarlanması. Biz osu günge deyin, küy alemini özündü koltanbasın kaldırıp, iki şekte bebeuletken dül-dül dombrasılar jönünde bayandap keldik. Aytkenmen, ötken bağdarlanmalarımızda barlıq köşelerden öner mırasını kamtıdık deyip aytalmayımız. Sebebi, olar jayındak aytılar əngime əli de jeterlik. Al endi biz ümületin takırıp, batıs ән mektebi. Onun içinde Atırau atırabına çıkan Kümüs Kömey, Jestanday anışlar jönünde bolmaq. Endişe atılgın taqırıp boyunca kirispe tilashar xabarımızğa qonaq retinde keşegi Muhit Amanğali Xarifollardıñ bugünkü jalğası ülkemizge belgili dasturlı änşi Jaslan Mazarbay kelip otır. Hoş geldiñiz. Endi taqırıpta dasturlı än turasını alğan soñ jalpı qazaq än mektepterinin jüktelüwi jönünde aytıp ötseñiz. Jalpı qazaq än mektepteri endi kezinde olay mektepterge bölmegen, bertin kele bul Қазақтың әндерін Затаевичтер зерттей бастағаннан кейін, нотаға түсіре бастағаннан кейін, бұл қазақ ән мектебін жалпы 5 мектепке бөлген. Бұның ең басында арқа мектебі тұрады бізде. Арқаға барып, қазақта бар, сөз арқаға барып әншімі демек. Бұның негізгі өкілдері енді Біржан Сал бар, Жаяу Мұса бар, Үкілі Ыбырай көп қой, арқада әншілер өте көп. Содан кейін мына Жетісу мектебі бар, Жамбыл атамыз бастаған, бертін келе Кенен Әзірбаев атамыз жалғастырды деген Сәдіқожа көп қой әншілер. Жетісу мектебі деп бөлініп, мына Жетісу мектебі мына оңтүстік Қазақстанның оңтүстік жағын айтуға болады. Алматы облыстары, Талдықорған облыстары. Сосын Алтай Тарбағатай деген мектеп бар, үшінші мектеп. Ол мына Қытай мен шекаралас жерде қазақтардың кезінде әндерде Soyaqtıñ nelerine oqsaydı endi Qıtaydıñ äwenderine qazaq oqsaq ketken. Sosın endi mına Sır mektebi bar, Qızıl Orda oblısı. Onıñ özleri 3 mektep bölindi. Oyaqta än aytu erekşeligi bul jaqta kömey men aytat tamaqtı. Kişkene başqaşalığı da. Sosın endi 5-ncisi özimiziñ batıs mektebimiz. Onıñ eñ basında endi bizge оқыту айту бойынша Мұхит бабамыздан бастау алады. Енді басқа да әншілер әрине ол кезде көп болды ғой. Бірақ Мұхит бабамыз төре тұқымынан болғаннан кейін де бір жағынан дауыс диапазонында өте кең болғаннан кейін Мұхит бабамыздан бастау алады. Жалпы ол кезде де енді әншілер өте көп болған. Мысалы Артықбай деген сияқты, Ораш деген сияқты енді көп айта берсек. Мұхит бабамыздан бастау алады. Содан кейін соның екі немересі Шайқы мен Шынтас, оны бертін келе әндерін жеткізеді осы батыс ән мектебін. Содан кейін енді біздер осы Ғарифолла Құрманғалиев атамыздың әндерін тыңдау арқылы өсіп кейінгі ұрпаққа осы апаларымыз, ағаларымыз біздерге жеткізді батыс мектебін. Жалпы домбыраның өзінде бір өзіндік қағыстары, бір мақамдары болады әр өңірдің. Жалпы солардың ішінен батыс ән мектебін қалай даралаймыз? Егер мүмкіндік болса, сол бана мектептерінің бір өзінің қағыстары, өзінің мақамдарына салып әуелетіп көрсеңіз. Бұл ән мектептердің әрине ерекшелігі қағыстарында да, өлең айтылуында да болады. Оны енді кәсіби түрде оқыған музыка саласында жүрген адамдар біледі ғой. Былай да адамдар көп байқай бермейді. Батыстың әуені батысқа барып күйшімін деген сөз бар ол қазақта. Сол бізде енді күйлер баға тез неде жүреді ғой, темпте. Тек соған біздің тек әнді қоса қойған ғой. Осыған тек әнді қоса қойды. Сен қалайсың ағайша мен деген дау, ұшарған ат менде жоқ сен деген дау ағайша деген сияқты. Осындай тез темпте батыстың әндері көбінесе осындай неде жүреді, жүрдек тезірек жүреді. Төкпей өзінің күйі секілді. Мысалы арқа мектебіне алсаң, ол арқа мектебі олар олай айтпайды. Оларға біздің мысалы әніміз біртүрлі естілуі мүмкін да. Біздің әніміз оларға біртүрлі естіледі. Олар домбыраны асықпай шертіп отырып орындайды. Осылай асықпай отырып. Кенде жол қайдайымын ахо ала белен.
асықпай, асықпай отырып тебірентіп орындайды Арқан мектебі. Жетісу мектебіне келсек те, Жетісуда осы батыстың қағыстарына ұқсас, бірақ кішкене асықпай ойнайды бізге. Біз енді қатты тезірек ойнаймыз, ол кішкене жай ойнайды. Осылай чөт-чөт кішкене. Балыққа сая судан терең оңай, ақынға қара сөзден өлең оңай, халқыңа адал қызмет етпесеңіз абырой, атақ шіркін келем оңай оғой. Осындай жай отырып еркін баппен ойнайтын бізге, бұндай жай айта алмаймыз, біздің немізге қанымызға немізге байланысты ғой бұл нәрселердің бәрі. Сосын батыс мектебінің өзінде тағы бір бөлек мектеп бар, Маңғыстау мектебі. Жымақыңыздау. Батыстың өзі ішінен бөлек. Ақтау жағыттары ғой енді көбіне. Ана Қашаған, Ақтан Керей деген жыраулар бастаған, Нұрым жыраулар бар. Олардың деген Сүгір бар. Олардың деген жай неде кішкене басқашалық. Осы аялы отырады, тоже оларда шайқатады. Маңғыстау ойын терең ой, тауың биік ау, айналып кет алмадым ой, көзім қиып. Деген сияқты осылай баппен отырып, батыстың өзінде де осындай бір мектеп бар Маңғыстау. Бана айтып өттіңіз, шығыс жақ, Алтай Тарбағатай өңірінде қазақтарымен ән мектебі, ән салу ерекшелігі, өзгешелігі деп. Солардың сарынына салып бере аласыз ба? Оларда да кішкен жай осылай жүреді. Шыңғынды өскен Алтай дей, оу! Деген сияқтан да бір неде айтылады да, бізге енді батыс несіне оны келтіру басқашалау атын. Өзгеше яған. Иә, өзгешелеу. Жалпы әр мектептің өзінің сарынымен танысқан секілдіміз. Енді жалпы бана батыс өнерінің өзінің өнер көкжиегіне көтерген Мұхит сынды, Ғарифолла сынды ағаларымыз туралы айтып өттік. Енді бұдан бөлек жалпы батыс ән мектебінің белгілі тұлғалары кімдер? Мысалы, Мұхиттің өзі Балоразбен замандас болған деген секілді ақпараттар бар. Онда кейбір деректерде ұстаз тұтқан деген секілді айтыла қалатын деректер бар екен. Бұл жөнінде не айтасыз? Иә, бұл мына Мұхиттың әндерінің өздері де мысалы Үлкен айдай, Кіші айдай, айдай деген әндерінің өзі негізі Балораз деген атпен кезінде келген ғой, сол кісіге арнаған ұстаз тұтқан деп беседі енді. Талайдың Балораздың айдайына. Иә, иә, сондай нәрсе ғой. Бұдан бөлек тағы кімде оның беріректе мысалы үлкен көтеріс әншілері Аманғали, Ерғалилар бар. Бертін келе, иә, оларда да енді бір екенін айтып қуғынға ұшырап кетті ғой. Аманғали атамыз мына не жақта Нарын жағында болды, Құныскерей атамыз болды, оның да әндері бар. Ол да түркмен жағына қарай кетіп қалды ол әншілеріміз. Өзімізде де енді көп қой сол әншілерді. Махамбет бабамыз бар деген сияқты. Бір әнмен осы ел арасында аты аңызға қалған әншілер бар. Мысалы Ауқаттың әнінде жатамыз, Қойсыздың әні дейміз. Енді олардың Махамбеттің әні де бар екен. Құрманғазының әні бар. Енді осы бір әнмен осы ел аузында сақталған тағы да қандай әншілер бар? Бораш Қыдырбайұлы деген әншіміз бар, Артықбай деген әнші бар, Досат, Досат енді Маңғыстауға кіреді ғой, Таңжарбай деген сияқты. Айта берсе көп енді осылай. Бір екі ән, бір екі әннен қала берген ғой. Бертін келе де көптеген әншілердің нелері зерттеліп жатыр. Қызылдың әндері деген сияқты, бірақ Ақтөбе жағында осы батыс мектебіне жатады ғой соны. Сол әндерді мысалы зерттеп кейінгі ұрпақтар айтып жатыр. Әсіресе мына Қайрат Кәкім ағамыз көбірек сол кісілердің әндерін айтып жеткізген бертін келе біздерге. Енді соны біздер бертін келе кейінгі ұрпаққа жеткізу керек. Сол жеткізуге жұмыс жасап жатсыздар яғни. Жалпы енді мына батыс ән мектебі деп толық алып көргеннің өзінде де ана оның өзінің ішінен де бөлінетіп жатсыз. Ана Маңғыстау мектебі мұдан бөлектеу деп. Жалпы мынандай ғой, жалпы Атырау өңірінің әншілері десек енді өкінішке орай саусақпен санарлық. Енді негізі бұл түп төркінінде кезінде тек
мысалы Атыраудыкы бөлек, Ақтөбенікі бөлек, Маңғыстаудыкі бөлек деп бөлінбей ме? Яғни түсінігіміз бойынша осы жайық боянчылар деп аталған яғни, иә? Иә, ондай бөлінбеген кезінде бана мектепте де айтатын ғой, әр мектепте бертін келе бәр Жетісу мектебі, Арайқа мектебі деп енді ол кезде әншілер үйтіп мен ол жақтың арқаның әнін айтам болды деген сияқты ондай болмаған ғой. Сол жақта жүреді, өздері жүреді, сол әнді айтады. Бертін келе сол әндер мына Затаевич деген мына бір композитор, ол ғалым сол кісі зерттеген ғой бүкіл әндердің бәрін. Содан кейін барып осылай бөліп бастаған, тексі зерттеген домбырада мысалы батыстың әндері мынандай деген сияқты маған көрсетіп отырмын ғой сізге. Сөйтіп сөйтіп бертін келе ол қарала бастаған. Яғни сол Затаевичке дейін бұл ауызды ауызға тарап осындай отырыстарда бірінікі бірі іліп алып жүрген әндер ғой шыны керек. Оған нотаға түспеген яғни. Ол кезде енді бірден адамдар ол кезде басқа ғой, енді қазіргідей емес. Бірден тек айтты ма, тек қағып алады, бірден жаттап алады. Біздер енді сөзін жазамыз, нотасын жаттаймыз, сөйтеміз отырғанша. Ол кезде ондай емес, тек бірден алады да қазір. Ол тікелей отырып па, сізге арнайды да бір ән айтып жібереді. Мысалы Мұхайдың айнам көзі ма, мысалы бір жерде жүреді, бір қызға ғашық болып қалады, мысалы шай құйып жатқан қызға. Ой, мынаның көзі әдемі екен деген сияқты айтады да, айнам көзді айтып жібереді мысалы. Ситуацияға қарап мысалы шығады. Зәуреш деген әні бар. 30 жылынан айырылып, жалғыз қызы қалып осы Зәуреш деген бір бай тұқымның. Осы бір сапарлатып келіп, кейін келсе бағана жалғыз қызының моласын көреді да. 30 жылынан айырылып тұр, жалғыз қызы қалған. Жалғыз қызын келсе бағана моласы тұр дейді. Енді ауыр ғой өте. Соған байланысты мысалы Мұхит бабамыз 30 куплеттен тұратын сол Зәуреш деген әнді жазған мысалы. Мұхит бабамыз өлең айтып келе жатқан кезде жеңгелері бағанағыдай самаурын қояды, самаурынды бәрі үстінде нетеді бағанағы. Соны өлең айтқанын естиді де уже мә қайнымыз келе жатыр деген сияқты самаурын қояйық, шай қояйық деп әндетіп келе жатырады дейді. Анау келіп болғанша самаурынды уже қайта қайта екі үш рет ысытады дейді да, ана даусының несін айтып отыр ғой, соншама алыс жерден естілетінін айтады да. Өте биік зор болған ғой дауыстары. Қырасынан білінеді сол дауысы. Жалпы енді Мұхит бабамыз айттық, енді солардың өнер мұрасын, өнер кенішін қорытып, кейінгі ұрпаққа қалдыруға жұмыс жасап жатыр деп айтып кеттіңіз. Оның алдында енді өзіңіз де барсыз, ана Қайрат Кәкен ағамыз да бар. Батыс ән мектебінің бүгінгі жалғасы туралы айтып өтсеңіз. Бүгінгі жалғастары жастарымыз өте көп әрине. Бана енді басында Қайрат Кәкен ағамыз бар, Айгүл Қосанова апайымыз бар, Айгүл Елшібаева апайымыз бар, Сәуле Жанбейісі бар, Хатимолла Бердіғалиев деген мына кеше 29 ақпан күні туған күні болды. 4 жылда бір келеді ғой, білесіз, 29-шы уақытта. Сол Хатимолла ағамыз бар, ең биігінде тұрған үлкен кісі сол ғой, қазір қалған. Оралда әншілер өте көп, Сәуле Таудаев апайымыз бар, бертін келе жастарда да өте көп, шүкір бар, қай-қай жақта да насихаттап жүрген әндер. Енді қазір жасалып жатқан жұмыстардың бір шет жағын айтып өтсеңіз, мына кейбір әншілердің зерттеп жатқан қызылды айтып өттіңіз. Енді бұдан бөлек тағы да әлі де зерттелмеген, әлі тарих бойында ойнап жатқан тұлғалар жетерлік қой. Солардың мына өнер мұрасын зерделеу жөнінде жұмыстар айтып өтсеңіз тағы. Зерделеу жұмыстар болғанда жалпы біздерге бұл әндердің жақында табылған әндер бар шығар. Бар әндер бар. Енді соны бізге бана нотасы арқылы шығарып сөздерін жаттап дегендей кейінгі неге айту қазіргі мақсат сондай да. Қызылдың мысалы Қыз жаңғақ деген сияқты, Қамшыгер деген сияқты әндері бар, айтылып та жүр даже. Айтылмай жатқанда да көптеген әндер бар. Сары Батағұл деген бар мысалы, түрмеде жатып нетіп сондай бір сарының қызы. Оның да тағы әндері нелері бәрі зерттеліп қаралып жатыр ғой. Біздер зерттеуші не емес, біздер тек орындаушы ретінде болғаннан кейін тек біз дайын нәрселерге бана үйреніп қалғанбыз ғой, нотасына сөздері болса тек соған қарап шығара қоямыз. Сол алдағы мақсат соны енді зерттеп әндерді дегендей соған қарай мән беру жоспарда тұр. Тіпті біздің Атырау облысында осыншама көп әншілердің бар екенін де кейін ғана біліп жатырық та, мысалы әндерінде де енді шығарып жатырық. Әлі де қаралатын, жаттайтын әндер, шығаратын әндер өте көп жоспарда. Енді соны негізгі мақсат осы өзіміздің жергілікті әндерді
çıkarıp кейин насихаттау керек болуп тур. Мисалы биздер филармонияда болгондон кийин гастрольдик сапарларда көп жүрөбүз го. Ондай өзүбүздүн немизден барабыз го энди өз жагыбыздын күйлөр менен әндер менен барган кезде соларды мисалы Аманкалыларда мисалы башка жакта билмейди о көп эле аны айтпаса мисалы болгон Кунскери атабыз бар мисалы солардын әндерин чыгарып жана оркестрге де мисалы насихат лайыктап сүрү жоспарда бар. Жайлап-жайлап стерип келе жатыр. Жасулан мырза, энди багдарлама соңунда өзүңүздөн бир конак кайда сурасак, бир әү десеңиз. Рахмет. Энди айтылатын нерсе өтө көп, тагы да энди бетин кыска телевизиялык не болгондон кийин кыска түрдө жүрөт бул жалпы узак әңгүме айтыла берсе. Не, таң талга жалгайтын әңгүме. Мына казыр орундалатын терме Нурпейис Байганин деген атабыз бар. Соксын термеси әуенін Гарифулла Құрманғалиев атамыз әуенін сөйлейді. Мырза, рахмет. Осы жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Шығармашылығыңыз шарықтай берсін. Осы қауырт жұмыс арасынан аздаған уақыт тауып келгеніңізге алғысымыз шексіз. Рахмет. Біздің қазақ ән құмар халық. Біреу қолына домбыра ұстап, ән сала бастаса, ойдағы қырдағысы тегіс жиналып, 8-дегі бала 80-дегі қариясына дейін тегіс жиналып, айтшайтшылап жанын жағасын алады. Бара-бара сол айтылған әуен сүйегіне сіңеді, құлағында қалады деген екен Алаш арысы Сұлтан Махмұт Торайғырұлы. Шынымен де ән қазақтың әргі бергісінен хабар беретін бекзат өнер. Қазақтың әні барда оның рухы да сөнбек емес. Әуеден бетін қаза жоқ деген аталы сөздің шығу тегі де осыдан шығар. Қадірлі көрермен, біз сіздермен қоштаспаймыз. Дүйсенбінің кешінде қайта дидарласқанша аман сау болыңыздар.